Жуырда Абилхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер мұражайында Қазақстанның халық суретшісі, Қазақ КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты, елімізге еңбек сіңірген өнер қайраткері Қанафия Телжановтың «Отан туралы дастан» атты мерейтойлық көрмесі ашылды. Қанафия Темірболатұлы Телжанов бүкіл өмірі мен дарынын өз халқына өнер жолындағы шабытты жасампаздық қарнаған Қазақ кәсіби кескіндеме мектебінің негізін салушылардың бірі. Қазақстан бейнелеу өнерінде 50-ші жылдары өзінің кәсіби деңгейінде үлкен шығармашылығымен келген суретшілердің бірі бұл Қанафия Темірболатұлы Телжанов болды. Оның шығармашылығында «Көкпар», «Атамекен», «Домбыра үні» атты белгілі туындылары біздің өнер музейінің көрнекті залынан мақтанышпен орын алады. Бұл шығармалар біздің Қазақстанның, отанымыздың үлкен таныстырушысы болып табылады. Ретроспективті көрмеге өнер иесінің шығармашылық жолының негізгі кезеңдерін қамтитын 70-ке тарта кескіндемелік және графикалық туындылар қойылған. Көптеген халықаралық, бүкіл одақтық және республикалық көрмелердің қатысушысы Қанафия Телжановтың шығармашылығы аса ауқымды әрі терең. Бұл көрме Қанафия Телжановтың 1950 жылдан бастап 2000 жылға дейінгі уақыт аралығындағы еңбектерінің даму баспалдақтарын көрсетеді. Негізгі бағыты тарихи революциялық тақырыптағы кескіндемелерді қамтитын шығармашылық еңбектер жиынтығы кеңестік реализм деп аталатын ерекше стильде орындалған. Көрмеге келушілер суретшінің «Көкпар», «Атамекен» деп аталатын танымал еңбектерімен қатар ең үлкен «Қазан» және «Бозарал адамдары» триптихтерін тамашалай алады. Суретшінің әрбір шығармасын ұлттық рух пен төл тарихымызды насихаттайтын элементтер байқалады. Қазақ тарихындағы елеулі өзгерістер мен ұлттық санамызда едәуір қолтаңбасын қалдырған оқиғаларды ақ кенептің бетінде шебер бейнелеген талантты тұлғаның Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайының алғашқы жетекшілерінің бірі болғанын қалың жұртшылық біле бермейді. Еліміздің өткенінен сыр шертетін таңғажайып туындылар қала тұрғындарын алдағы уақытта да қуантатын болады. Сондықтан күнделікті тірліктен қолыңыз қалт ете қалса, көркем шығармалар көрмесіне қарай асығыңыз. Динара Тілеубек, Ильхам Аюпов, «Жаңа күн».